жөндейтін жері жетерлік, бірақ Алматы халықаралық әуежайы штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. 200 миллионнан аса долларға салынды, мақтауын асырған жаңа терминалды күні кеше су басқан еді. Просто аэропортты су алып жатыр. Офигеть. Жағдайды көріп жағасын ұстаған жолаушылар бірден таспаға тартып алған. Әуежайдың ішіндегі су тобықтан келеді. Қызметкерлері еден жуғышпен оны шығарып әлек болуда. Ал ғимараттың сыртындағы жағдай тіптен қиын. Мына видеодағы ұшақтар мен көліктер құдды бір көлдің ортасында қалқып жүргенде. Сөйтсе, кешегі жауын шашынан мақтаулы әуежайдың арықтары бітеліп қалыпты. Осылайша су екі терминалдың ортасына жинала берген. Екіншісі төменде орналасқасыны жауын су жаңа ғимарат қалап берген. Бірақ әуежай жұмысын тоқтатпады. Ұшып келген жолаушылар бірінші терминал арқылы өтіпті. Түнгі 9-ға дейін мамандар ақауды реттеген екен. Қазір әуежайдағы жағдай қалыпты, кеше малмандай болып жатқан жер құрғаған. Барлық ұшып келген рейстерге уақытылы және кідіріссіз қызмет көрсетілді. Қазір жауын суы ағатын кәріз жүйесіне инспекция жүргізіліп, оны күшейту үшін жоспар әзірленіп жатыр. Алматы халықаралық әуежайы болашақта осындай жағдай қайталанбас үшін барлық тиісті шараларды қабылдайды.